Армысыздар, құрметті достар, бүгін сіздермен ипотекалық дәрігер Рүстем. Бүгінгі тема өте күрделі, ауқымды тақырып. Неге десеңіздер, көп деген интернет беттерінде, бұқаралық ақпарат құралдарында зейнет қордағы ақшаны кімдер қолданалады, қалай қолданалады, ол ақша қандай ақша деген сияқты сұрақтар өте толып жатыр, жауаптар аз. Бүгін сіздерге толыққанды жауап беретін мен боламын. Әр мақсаттарды талдап, жігімен жіктеп, қандай мақсаттарға, қандай ақшаны жұмсай аласыз, ол үшін сізге не керек, қайда бару керек, соның бәрін айтатын боламын. Достар, естеріңізде болса, отбасы банк негізгі оператор болып табылады зейнет қордағы ақшаны қолдану мәселесі бойынша. Яғни сіз зейнет қордағы ақшаны қолдану үшін ең бірінші қадам ол ағымдағы арнайы шот ашу. Ағымдағы арнайы шотты екі жолмен ашуға болады. JSB24 қосымшасын Play Market App Store-дан жүктеп алып, сол жерде ашсаңыздар да болады. Немесе біздің 300 колл-центрге звондап, видео звонокпен ашсаңыздар да болады. Міндетті түрде отбасы банкінен депозит ашу керек емес. Егер сіз отбасы банкінің клиенті болсаңыз, онда өзіңіздің жеке кабинетіңізге кіріп, операция бөлімін таңдап, сол жерде «Открыть счет для МПФ» деген кнопканы бассаңыз болғаны. Өте оңай. Екінші сізге керегі, достар, ЭЦП кілт, яғни электрондық цифрово қолтаңба. Оны, достар, онлайн e-gov.kz сайтынан алсаңыздар да болады, немесе цон арқылы алсаңыздар да болады. Неге десеңіздер, өйткені бұл платформада зейнет қордағы ақшаны қолдану, оны белгілі бір мақсаттарға жұмсау, барлығы онлайн жүзеге асады. Достар, неге онлайн? Өйткені бір жерге бір халықты шоғырландырмау, яғни мына пандемияны таратпау, сол сияқты мәселелер бойынша. Негізгі, достар, қазір өздеріңіз білесіздер, онлайн нөмір, онлайн нөмірге бейімделген жақсы. Онлайн нөмірдің жағымды жақсы жақтары да көп, достар. Сонымен, достар, бүгінгі талдайтын тақырыптарымыз ол ақшаны қандай мақсаттарға қолдану, шектік сома деген не? Туысқандар арасындағы табыстау, 5 жыл шектеу, яғни мен осы ақшаны қолдансам, үйімді 5 жыл сата алмаймын ба деген сияқты, осындай тақырыптар. Ең бірінші тақырып, ол ақшаны қандай мақсаттарға қолданамыз. Достар, бірінші мақсат – ипотекалық қарызды төлеу. Егер бұрын сіз қандай да бір белгілі банкпен ипотекаға заем рәсімдеген болсаңыз, яғни пәтер алған болсаңыз, жер үй алған болсаңыз, соның қарызын толықтай төлеуге, немесе частичный погашение бір бөлігін төлеуге болады. Яғни зейнет қордағы ақшаның шектік сомадан асқан сомасын осыған қолдансаңыздар да болады. Екінші, ипотекасыз баспана алу. Өте керемет тақырып негізі, ешқандай банкты қатыстырмай, өзіңіз 100% үй сатып алуға болады. Екінші нарықтан алсаңыздар болады, жатақханадан бөлме алсаңыздар да болады, бірінші нарықтан да алсаңыздар болады. Бірақ бір тоқталатын мәселе, егер сіз салынып жатқан үйді алам десеңіз, сол үйдің ешқандай жаңағы ФГЖС немесе КИК беретін гарантиясы жоқ болса, яғни мемлекеттен ол үй соғылып бітеді деген, яғни ол құрылыс компаниясы жаңағы дольщиктарды алдап кетпейді деген сияқты сондай гарантия болмаса, сіз ол үйді сатып ала алмайсыз өкінішке орай. Яғни сіз алатын үй нарықтағы, бірінші нарықтағы үй ФГЖС КИК гарантиясы болса, онда ол үйді толықтай төлеп алуға болады. Сонымен қатар договор долевого участиесі болу керек, және ФГЖС гарантиясымен, достар. Міне, көрдіңіздер да? Үшінші мақсат отбасы банк арқылы баспаналы болу, алғашқы жарна салып. Достар, өздеріңіз білесіздер, отбасы банкінде көптеген бағдарламалар бар. Бақыт отбасы, шаңырақ, нұрлы жер осы бағдарламаларға, немесе 50-50 нарықтағы бағдарлама, BI Group компания ұсынып отқан 36% алғашқы жарна салып, сол бағдарламаларға да қатысып алсаңыздар да болады. Енді бұл жерде өте бір керемет мәселе. Мысалы, жаңа мына жерде ипотекасы баспана болда, бірінші нарықтағы үйде ешқандай ФГЖС жоқ болса, оны ала алмайсыздар ғой. Ал мына жерде егер сіз алам деген пәтер жаңадан бір салынып жатыр, ода ешқандай мемлекеттік гарантия жоқ да, онда сіз ондай үйді алуға болады тек қана қосымша залог қою арқылы. Дополнительный залог қоясыз, яғни өзіңіздің бір туысқаныңызды, бір танысыңыздың рұқсатымен сол үйді уақытша залогқа қойып, жаңағы салынып жатқан үйді де алуға болады. Достар, мен сіздерге негізі отбасы банк арқылы баспаналы болам десеңіздер, осы банк арқылы үй алуға ұсыныс жасаймын. Неге десеңіздер, егер біздің банкте бастапқыда жаңағы пайыз, банк қоятын пайыз үлкен болғанымен, кейін ол төмендейді. Міне, көрдіңіздер да, достар, өте тиімді. Төртінші мақсат, екінші деңгейлі банк арқылы баспаналы болу. Яғни өз жерде жаңағы баспана кейін 7-25 әр банктің өзінің бір жүйесіне байланысты.
Бесінші мақсат сатып алу құқығымен алынған, яғни бұрынсыз сатып алу құқығымен әкімшілік тарапынан жыл фонд арқылы баспана алған болсаңыз, сол үйдің жаңағы ақшасын толық төлеуге немесе бір бөлігін төлеуге болады. Егер сіз, яғни әкімшілік тарапынан алмаған үй болсаңыз, ол үйді толық қанды төлеп алсаңыздар да болады. Алтыншы мақсат бұл жер алып, үй салу мәселесі өте күрделі тақырып, яғни бұл жерде көп деген қалқ шатасы батады. Мысалы, көп деген сұрақтар туында батады. Менің салынып отқан үйім бар, бірінші этажын салып қойдым, екінші этажын салып алалам ба, немесе мен деген жаңа дачный участоктан жер алып, сөз жерге үй салып алсам бола ма деген сияқты сұрақтар. Достар, ең бірінші, сіз жер алатын кезде ол жердің рұқсатнамасы, яғни ол жерге ИЖС немесе ЛПХ болу керек. Яғни назначениесі жердің, иә? Ең бірінші көңіл аударатын мәселе. Екінші, сіз оны өзіңіз немесе туысқандарыңызды шақырып, жаңа ғасар салып, өзіңіз салып ала алмайсыз. Арнайы бір құрылыс компаниялар лицензиясы бар, сол компанияларға жүгінесіз. Ең бірінші қадам. Жүгініп, яғни мына зейнеткордағы ақшаңызды, алатын ақшаңызды есептейсіз. Өзіңіздің қалтаңызда қанша ақша бар, соның бәрін есептеп, жаңа құрылыс компаниясы сізге сметный проект жасап береді. Схемасын сызады ол үйдің, иә? Яғни қанша 15 миллион ба? 15 миллионға сіз есептейсіз, ақшаң жетеді, жетпейді. Ал егер ақшаңыз жетіп тұрса, керемет. Сол компаниямен шарт жасасасыз, ол компаниямен шарт жасасқаннан кейін жаңағы әкімшілікке барып, рұқсатнама аласыз, жаңағы үй салу, үй соғуға деген сияқты. Соның кейін барып, жаңағы жердің техникалық паспорты барлығы болу керек. Соның кейін құрылысты бастап, оның кейін жаңағы мердігер компания сол кезде салып береді. 2 жылдан кейін сіз оның жаңағы ақшаның арнайы осы белгілі мақсатқа жұмсағаныңызды дәлелдейсіз. Яғни ол қандай құжаттар алып келесіз, яғни акфода эксплуатация, техпаспорт, форма 2 деген сияқты құжаттарды алып кеп, сіз жаңағы зейнеткордағы алған ақшаны жер алып, үй салдым деп дәлелдейсіз. Оның кейінгі, достар, қайта қаржыландыру. Яғни бұл да бір күрделі тақырыптың бірі. Мысалы, бұрын сіз ипотекаға басқа бір банктен алған болсаңыз, соны отбасы банкіне келіп, қайта қаржыландырғыңыз келіп тұр да, рефинансирование. Бұл жерде, достар, ең бірінші қадам. Сіз жаңағы банкіден справка алып, бізге келесіздер. Яғни сізде ол жақта основной долг қанша қалды, қанша қарызыңыз бар деген. Соның кейін біз сізге есептейміз. Сіздің ай сайынғы төлеміңіз осындай болады. Үстеме төлем осындай болады переплатада. Соның бәрін тексеріп алу керек. Ол сізге тиімді ма, тиімсіз ба, соның бәрін білгеннен кейін, егер сізге тиімді болса, онда келіңіз, қайта қаржыландыру мәселесін таңдаңыз, қолданыңыз. Оның кейінгі 8-ші мәселе ол емделуге. Достар, бірінші айта кететін мәселе, емделуге ол енді ғана ережелер шықты, бірақ сіздер ауырмаңыздар. Емделудің ережелері толық қанды жаңа шыққан кезде, мен сіздерге оны кейінірек жеткізетін боламын. Екінші мәселе, достар, мына көптеген ақпарат құралдарында жаңағы үйді алғанда 5 жыл шектеу деген мәселе шығып атыр. Яғни жаңағы 1 қаңтар 2021-ге дейін алғандарға 5 жыл шектеу жоқ екен. Оның кейін алғандарға 5 жыл шектеу бар екен деген сияқты сұрақтар көп туындап атады. Мен сіздерге былай айтамын. Егер сіз бұрын үй алған болсаңыз, яғни алғашқы жарна ретінде жаңа зейнеткордағы ақшаны қолданбасаңыз, оны кейін жаңа частичный погашение немесе толық төлемге жұмсасаңыз, сізде ешқандай 5 жыл шектеу болмайды. Ал егер сіз зейнеткордағы ақшаны алғашқы жарна ретінде қолданып, қазір үй алсаңыз, онда сізге 5 жыл шектеу бар, достар. Міне, достар, көрдіңіздер да, осындай мәселелер туындап атады. Енің кейінгі, міне, шектік сома деген не? Көп азаматтар осы сұрақты қойып атады. Шектік сома деген не? Ол қайдан шыққан сома? Шектік соманы бізге жаңаға арнайы үкімет, мемлекет, министерство бекітіп берген сома. Яғни қараңыздар, мысал ретінде сіздерге көрсетейін. Менің жасым 34-те. Менің шектік сомам 2 миллион 850 мың теңге екен. Ал енді қараңыздар, менің зейнеткорда қазір 3 миллион 500 мың теңгем бар. Яғни 3 миллион 500-ден 2 миллион 850-ді алатын болсам, 650 мың теңгені мен қолдан аламын. Міне, шектік сомадан асқан соманы ғана мен мына мақсаттарға қолдана аламын. Көрдіңіздер да? Енді қараңыздар, достар. Бұл шектік сома, мысалы, ипотекалық қарызды жауға толық немесе ішінара төлеуге болады, отбасы банкіне өз қалтамнан ақша қосып, жаңа алғашқы жарна ретінде қолдансам да болады, емделуге қолдансам да болады, немесе егер мына ақшаны мен қазір қолданғым келмесе, мен оны жақын туысыма табыстау аламын, яғни уступка жасай аламын. Жақын туыстар деген не? Қазақстан Республикасының жанұя отбасы заңына байланысты жақын туыстар ол күйеуі, әйелі,
әкесі, анасы, бауырлар, балалары, бір әкеден, бір анадан туған балалар. Не көрдіңіздер да? Осы жақын туыстардың арасында мен мына шектік сомадан асқан соманы ғана бере алам. Өткен көп деген біздің халық мынандай сұрақ қойып атады. Менің деп жаңағы пенсионкамда 2 миллион бар, күйімде 2 миллион бар, екеуін қоссақ біздің жасымыз 34-те жаңа шектік сомадан асқанын біз ала аламыз ба деген. Олай болмайды, достар. Міне, әр жас ерекшелігіне байланысты шектік сомадан асқан соманы ғана қолданып, осы жақын туыстарыңызға бере аласыздар. Шектік сома әр жас ерекшелігіне менің осы видеоның алдыңғы постын қарасаңыздар, сол жерде толыққанды жазылған. Әр кімнің жас ерекшелігіне байланысты шектік сомасы көрсетілген. Енді достар, өздеріңіз көріп тұрсыңдар, мына табыстау, яғни уступка өте күрделі, өте ауқымды мәселе. Бұны мен сіздерге келесі видеомда толыққанды талқылап беремін. Кім кімге қалай уступка жасайды, кім бірінші қандай қадамды кім жасайды деген сияқты да, оны айтатын боламын. Арғартай достар, мысалы сіз ақшаңызды қолдандыңыз, өтінім бердіңіз, сіздің өтініміңіз 1-2 күннен кейін мақұлданбады деп келуі мүмкін. Не себепті мақұлданбайды, достар? Ең бірінші, сіздер мысалы өтер нүкте қойып жазасыздар. Мысалы, сіздің алатын ақшаңыз 1 миллион болса, сіз оны 1 миллион точка, былай 0 точка деп қоясыздар. Немесе мына жерде өтір қойып жібересіздер. Немесе ең соңында мынандай 8 тиыны болса, 8 тиынын да қосып жібересіздер. Міне, осындай жағдайда ол қате болып қайтадан сізге келеді. Сондықтан қате жібермесең, оны бүтін қып жазу керек. 1 миллион алатын болсаңыз, міне, 1 миллион қып ешқандай белгісіз жазу керек. Екінші, жаңағы жеке табыс салығын төлейтін кезде сіз мысалы жеке табыс салығын қазір төлеймін деп кнопканы басасыздар да, мысалы сіздің алатын ақшаңыз 1 миллион, сіз жеке табыс салығын қазір алсын дейсіздер да, ана соманы жаңа заявка беретін кезде 1 миллион деп жазып жібересіздер. Жеке табыс салығын ол жерде алу керек қой. Яғни 1 миллион емес, 900 мың деп жазу керек. Ал 100 мың теңге ол 10% жаңа жеке табыс салығы да. Ал үшінші қате кететін жағы ол инвестиционный доход. Яғни бұл да бір өте ауқымды тақырып, оны сіздерге бұл қарапайым тілде түсіндірейін. Мысалы, үкімет сіздің зейнет қордағы ақшаңыз жұмыс жасау үшін, ол да бір депозитный счет сияқты ғой, басқа бір шетелдік компаниялар немесе мемлекеттік компанияларға инвестиция жасайды. Мысалы, бір Samsung, жаңағы Apple деген сияқты компанияларға да, ол компаниялардың акциялары өссе, сіздің де инвестиционный доход өседі. Ол компаниялардың акциялары төмендесе, сіздікі де төмендейді да. Бір қалыпты болса, яғни бір қалыпты инвестиционный қандай да бір доход әкеледі сізге. Зейнет қордағы ақшаңызды, міне қараңыз, сіз бүгін заявка бердіңіз, полный жаңағы шектік сомадан асқан сомаңызды біліп алдыңыз, инвестиционный доход мысалы мына жерде бір 200 мың, 100 мың көрсетілдік дейді, соны мына жерге жаздыңыз, біздің банк оны 1-2 күн тексереді де жаңағы МПФ-ке ақшаны жібереді, ал жаңағы инвестиционный жаңағы компанияға салған жаңағы инвестиция акциясы түсіп кетсе, сіздің жаңағы инвестиционный доходыңыз да түседі, яғни ол аз, сіз көп ақша көрсетіп жібересіз, а по факту зейнет қордағы ақшаңыз аз болады. Міне сондықтан осындай қателіктер кетіп атады. Сондай қателік кетпеу үшін достар, жаңағы сіздің алатын ақшаңыз мысалы 500 мың болса, сіз оны бір 490 мың, 470 мың деп көрсеткендеріңіз абзал. Енді өтініш, өйткені бұл ақшаны сіз кейін де қолдана аласыздар. Бағдарлама 2021-де басталып, 2022-де бітіп кетпейді. Мына ақшаны сіз бірнеше рет қолдана аласыздар. Ипотекалық қарызыңыз бір 30 мың болса, оны төлеп тастап, жаңа табыс туысыңызға да табыстай аласыздар. Немесе жаңағы қайта қаржыландыра аласыздар. Емделуге де жұмсайсыз. Яғни бірнеше мақсатқа бір мезетте жұмсауға болады. Ешқандай шектеу жоқ. Мысалы, бүгін қолдандыңыз, ертең тағы да қолдануға болады. Егер бүгін ақшаңыз жетпейді, сізге керек емес болса, 1-2 жылдан кейін қолданыңыз. Ешқандай достар шектеулік жоқ. Бүгінгі тақырып достар міне осы, қандай мақсаттарға қолдануды білдік, толыққанды ашылды, табыстау мәселесін шештік, 5 жыл шектеуді сізбен бірге реттедік. Міне, үлкен бір ақпарат болды. Осы ақпаратпен достарыңызбен бөлісіңіздер, лайк қойыңыздар, қолдаңыздар. Келесі видеода табыстау уступка мәселесін сізбен бірге шешетін боламыз. Қош, сау болыңыздар.